Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер. Біздің жұмыс барысында ұялы телефон мен ноутбукты қалай байланыстыруға болады және оның сыры неде, құпиясы неде, сол туралы айта кеткім келіп отыр. Бүгінгі сүргінде ол үшін бірінші сіз Google-ды ашасыз және сол жерге веб WhatsApp деп жазасыз. Менде дайын тұр екен. WhatsApp веб. Бірінші шығады, соны басасыз. Содан кейін сізге QR код береді. Соны сіз сканер жасау керексіз ұялы телефоныңызбен. Ол үшін ұялы телефоныңыз арқылы WhatsApp-қа кіресіз және оң жақ үстінде 3 нүкте тұрады. Сол жерден WhatsApp веб деген тауып аласыз және соны сканер жасайсыз. Бірден интернет жылдамдығына байланысты жалпы ноутбугыңыз, телефоныңызбен бірге WhatsApp-қа қосылатын болады. Бұл жерде сіз не істей аласыз? Бұл жерде жалпы телефоныңызға келіп түскен видеолар болса, немесе әртүрлі құжаттар болса, PowerPoint немесе PDF тағы да басқа форматтағы. Солардың барлығын ноутбугыңызға уақытысында жүктеп алып отырасыз. Қазір енді интернет жылдамдығына байланысты аздап күтуге тура келеді. Міне. Сіз осы жерден жалпы кез келген өзіңізге қажетті заттарды тауып алуға болады. Мысалы мына жерде сурет келіп тұр бізге. Осы сурет өңдеу керек немесе басқа істеу керек үстіне басамыз және оң жақ үстінде бізде жүктеп алудың загрузить деп тұр. Енді соны басамыз. Міне астына уже түсті. Демек осы жерден показать папкені бастамыз. Уже сізде жаңағы жүктелген материалдардың тізіміне енеді. Міне осылай сіз телефоныңызбен қатар ноутбук бірге пайдалана аласыз. Сау саламатта болыңыздар. Келесі кездесу.